Сауд Арабиясы ланкестікке қарсы күреш жүргізетін исламдық әскери коалиция құрды. Жаңа одаққа қазірдің өзінде 34 ел мүше. Эр-Рияд алдағы уақытта олардың қатары арта түседі деп мәлімдеді. Мұсылман мемлекеттерінің әскери альянсы туралы Ернат Қашқынов баяндайды. Сауд Арабиясы 34 елдің басын біріктіріп, исламдық әскери коалицияның құрылғанын жария етті. Бұл ұйымның мақсаты қазір әлемде сойқан салып жатқан Ирак пен Левант лаңкестік тобына, сонымен қатар басқа да радикалды күштерге қарсы бірлескен әскери операциялар жүргізу. Оған араб елдерінен басқа Түркия, Малайзия, Пәкістан мен бірқатар Африка құрлығының елдері кірді. Тағы бір назар аударатын жайт, исламдық құрылым құрамына халқының 43%, яғни басым бөлігі христиандар, ал 24% мұсылмандар құрайтын Бенин республикасы да қосылған. Коалицияның біріккен басқару жедел әрекет ету орталығы Эр-Риядта орналасады. Біз ислам әлемінің атына кір келтіргендермен күресеміз. Үлестіру штабы Эр-Риядта болады. Бүгінде ланкестіктен зардап шегіп отырған елдер көп. Мысалы, Ирак пен Синайда Даиш, Синай, Йемен, Ливия, Мали, Нигерия, Пакистан мен Ауғанстанда да экстремистік ұйымдар бар. Оларға қарсы күресу үшін көп күш жігер қажет. Байқағанымыздай, коалицияға мұсылман мемлекеттердің барлығы кірмеген. Жаңа одақ құрамында қанқұйлы ланкестік әрекеттер жүріп жатқан Ирак пен Сирия. Сондай-ақ шииттік ағымды ұстанатын Иран жоқ. Дегенмен аталған коалиция өз іс-әрекетін ірі державалармен және халықаралық ұйымдармен үйлестіретін болады. Біздің Сауд Арабиясымен арадағы қарым-қатынасымыз әрқашан жақын болған. Осындай кең ауқымдағы бірлестікті құру бастамасын оң қабылдадық. Түркия ланкестік күресте кім және қай жерде екеніне қарамастан өзінің елеулі үлесін қосуға дайын. Ислам елдері қолға алған мына шараларды дұрыс қадам деп бағалаймыз. Бұл елдерден басқа тағы 10 мұсылман мемлекеті одаққа қолдау білдіріп отыр. Олардың бірі исламдың ұстанушылар саны бойынша әлемдегі ең үлкен ел Индонезия. Бұдан басқа Әзербайжанда коалиция құрамына қосылу мәселесін қарастырып жатыр. Бұл туралы осы елдің сыртқы істер министрлігінің баспасөз хатшысы Хикмет Гаджиев мәлімдеді. Ернат Қашқынов, Әсемай Сахип, 24 KZ.